Қазақтың ойу өрнегі халқымыздың тұрмыс тіршілігінен сыр шертеді. Мәселен, ойу тек үйдің ішіндегі бұйымдарға ғана емес, әшекейлерде де кеңінен қолданылды. Көп жылдық зерттеулер арқасында қазақ халқынатан 230-ға жуық ойу түрі белгілі болған. Өрнектің кез келген түрі мүйіз оюынан бастау алады. Одан басқа 14-ке жуық түрі бар. Қазақтарда оюдың көп тараған түрі ол қошқар мүйіз. Ол қазақ халқының барлық бұйымдарында қолданылады. Қазақ үй, ыдыс, төсек жабдықтарында да кездесіп жатады. Мәселен, ол мүйізге ұқсап домаланып келеді. Мұны күн тәріздес деп алсақ болады. Қос мүйіз ою өрнегі қойдың, ешкінің немесе сиырдың екі мүйізін бейнелейді. Оларды шеберлер өз тілінде ырғақ немесе ілгек деп атауы мүмкін. Алайда қосарланып келген оюлар қос мүйіз деп аталады. Мыңдаған жылдар бойы өзге елдерден ерекшелендіріп келген ою бүгінде қайта жанданып келеді. Ауыз толтырып айтарлықтай сұранысқа ие болмаса да ерекшелену үшін сұрап келетіндер баршылық. Оюларды заманауи нақышқа келтіру қиын жұмыс. Сондықтан әр оюды мағынасына қарай отырып қолданған дұрыс. Бұл атадан қалған мұраны сақтап қалуға деген талпыныс, екіншіден қазақ жұртының менталитетіне ою өрнекті алып келудегі бір көрініс. Халық шеберлері өрнегін бір оюмен бастап, оны басқасымен байланыстыра білген. Бұл шеберліктің шыңын білдіреді. Бүгінде кенже қалған өрнек ою дәстүрі қайта жанданып келеді. Оюмен өрнектеліп жасалған бұйымдар қазақ бренді саналады. Оларға деген сұраныс та артқан.